Шахардағы барлық ауруханалар мен емханалар қалыпты түрде жұмыс жасап жатыр. Тек ем қабылдау үшін алдын ала жазылу қажет. Ал екпе салдыру бөлмелері таңнан кешкі сағат 8-ге дейін ашық. Тұрғындарымыз арасында кейбір түсініспеушілік жағдайлар болып жатыр. Емхана жабық, ешкімді кіргізбейді деген секілді. Егер де ауырып келген науқас болса, дәрігердің көмегі қажет болса, дәрігердің қабылдауына тікелей жазылу арқылы келуіне болады. Ал қашықтықтан бақылау бұл тек қана есепке алынған, есепте тұрған жүкті әйелдер және де созылмалы ауруына байланысты бақылауда жүрген науқастарымыз. Олар жолдама қағаз үшін және де ай сайын уақытылы алып жүрген рецепт үшін емханаға келмеуіне де болады. Науқастарымызға дәрілер учаскелік қызмет бойынша медбикелер, дәрігерлер жеткізеді. Ал жүкті әйелдер мен аймақтық дәрігерлер және алқаптық гинеколог акушер мамандарының қатысуымен бақылау жасалып, қажет болса емханаға өздері шақырады. Қалған жағдайда жедел жағдай болсын немесе созылмалы ауру өршіген жағдайда дәрігердің көмегі қажет болған жағдайда емханаға тек жазып арқылы келеді. Қалалық емханаларда дәрігерлер саны қысқарған жоқ, медбикелер де орнында. Сондықтан тұрғындардың алаңдауына еш негіз жоқ. Емхана бойынша барлық кабинеттер жұмыстарын жасап жатыр. Профильді мамандар орнында. Рентген лаборатория тағы басқа инструменттар тексеру кабинеттерінің жұмысын тоқтатып жұмыс жасап жатыр. Терапевттердің үйіне шақырту баруы сақталған, тек науқас шақырту түсірген жағдайда коронавирус инфекциясы немесе басқа да бөтен бір инфекция күдік болған жағдайда біздің арнайы мобиль бригадамыз бар, оны құрамында дайындалған дәрігеріміз және медбикелеріміз бар, өздерінің қолдарында тиісті дәрі-дәрмектер, құрал саймандары бар. Ал үйде жатып ем алам деушілер, мәселен созылмалы ауруға қатысты, оны әрине алқаптық дәрігерлер, терапевттеріміз бар, медбикелеріміз бар, үйден жасайды оны. Үйге шақырту қызметшілер жүргізіп жатыр. Карантиндік шектеулерге байланысты скринингтік тексерулер тоқтатылды, ал қызуы көтеріліп, ковидтен сезіктенгендер дереу мекенжай бойынша емханасына хабарласуы қажет. Айта кетейік, өңірде 422 мың доза вакцина жеткізілген. Тұрғындардың 31% препараттың екі компонентінде қабылдап үлгерген. Жұлдыз Мирханова, Алексей Уразов, Тәулік.